Бауыржан Момышұлы «Ұшқан ұя» шығармасы. Бұл шығармада Бауыржан Момышұлы өзінің жастық шағы, ол кездегі небір қызықты оқиғалар және де отбасы туралы айтады. Сол кездегі қазақ халқының тұрмыс жағдайы, өмірі туралы да баяндайды. Бауыржан Момышұлы «Ұшқан ұя» шығармасында әжесінен естіген ертегілерін сүйіспеншілікпен есіне алған және де ненің жақсы, ненің жаман екендігін, нені сүйіп, неден аулақ жүру керек екендігін, әжесінен үйренгендігін мақтанышпен айтылады. Бауыржан Момышұлының әжесінің аты Қызтумас, қартайғанда сары кемпір атанған жарықтық аса жарлы ақ дидарлы кісі. Ал анасының аты Разия, Бауыржан 3 жасқа толған кезде қайтыс болған. Әкесінің аты Момыналы, жұрт Момыш деп атап кеткен, өзі өз бетінше оқу оқыған, ұста зергер болған.